Хабарымызды спорт жаңалықтармен жалғастырайық. Шайбалы хоккейден жолдастық кездесу бүгін жалғасын тапты. Кеше құлагер өзі мұз айдында Рудныйлық Горняк құрамасын қабылдап, алғашқы ойында 3-0 есебімен жеңіске жеткен болатын. Қарымта кездесу қандай нәтижемен аяқталды? Бұл жайлы тілшіміз баяндайды. Шайба тасталысымен қос құрамада шабуылға басты, дегенмен бұдан еш нәрсе шықпады. Сөйтіп бірінші периодта есеп ашылған жоқ. Ал екінші кезең басталысымен жергілікті жігіттер матч тізгінін өз қолдарына алды. Осылайша ойынның негізгі бөлігі Горняк қақпасының маңында өтті. Бұл өз нәтижесін берді. Бәсекенің 27-ші минутында құлагерлік Евгений Попитич есеп ашты. Екінші 20 минуттықта теріскейліктер мықтылық танытты. Жанкүйерлер мәре сәре. Мы все семьей пришли поболеть. Бүгінгі ойынға отбасымызбен келді. Құлагер командасына көптен бері жанкүйерміз. Әр матчта асыға күтеміз. Біздің ойымызша бүгінде жеңіс біздікі болады. Чтоб травму не получили, самое главное. Ең бастысы ойыншылар жарақат алып қалмасын. Себебі алда жаңа маусым. Ал жалпы екі құрамада осал емес. Замай 3-ші периодта басталып кетті. Бұл кезеңде Горняк құрамасы шаршаңқы көрінеді. Шабуылдарында мән жоқ, қорғаныстарда осал. Мұны жерлестеріміз ұтымды пайдаланды. 47-ші минутта құлагер сапына жаңадан қосылған шабуылшы Александр Ильин екінші шайбаны салды. Ал матчтың аяқталуына сәл қалғанда айдын иелері басымдықты арттырды. Сонымен есеп 3-0. Тағы да қызыл жарлықтар қарсыласты қалпақпен ұрып алды. Команда хорошо. Құлагер құрамына қосылғаныма өте қуаныштымын. Команда мені жақсы қарсы алды. Жігіттердің барлығы ұйымшыл. Қазіргі таңда жаңа маусымға дайындалудамыз. Бүгінгі қарымта кездесу туралы айтатын болсам, қарсыластарымыз осал емес. Ұжымдарында тәжірибелі хоккейшілер жетерлік. Бірақ қос матчта да жолымыз болды. Жеңіс біздің жақта. Айта кетейік, қыркүйек айында шайбалы хоккейден Қазақстанның ашық чемпионаты басталады. Оған биыл 11 команда қатыспақ. Арасында өзбекстандық құрама да бар. Дана Сәлімқызы, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.